Құрметті менің көрермендерім, жаз айының соңында күздің басы қызанақтарымыз қызармай қалып қойып жатады. Еңбегіміз зая кетпеу үшін осы жасыл қызанақтарымыздан тоңазытқышта 2 ай көлемінде сақтауға болатын салат рецебін қабыл алыңыздар. Бұл видеода ұсынылған рецепт бойынша 2 есе көп жасалынды. Рецепт бойынша жасау үшін 3 келі жасыл қызанақтарымыздың үлкен көлемін 6 бөлікке, кішкентайын 2-ге, орташасын 4-ке бөліп турап аламыз. 2-3 дана қызыл тәтті болгар бұрышын ұзын жолақтарға тураймыз. 2 дана ащы бұрыш және 2 дана, яғни 2 бас сарымсақты сарымсақ езгіш құрылғыдан езіп аламыз. 1 бума аскөк пен 1 бума ақ желкенді ұсақтап тураймыз. 150 мл сұйық май, 9% немесе 6% алма сірке суы 150 мл қосылады. Қант 150 грамм және 3 ас қасық тұз, барлығын араластырып, бетін жауып 7-8 сағатқа қалдырамыз. 7-8 сағаттан кейін салатымызды тоңазытқышта сақтаймыз.